Ахмет Байтұрсынұлының даналық сөздері. Білім бір құрал. Білімі көп адам құрал осай ұстаз қылды. Не істесе де келістіріп істейді. Бала бастауыш мектепте бар пәнді тек ана тілінде ғана оқуы керек. Сөз жазатын адам әрі жазушы, әрі сыншы болуы керек. Біз әуелі елді түзетуді, бала оқыту ісін түзетуден бастауымыз керек. Сөз көңілге сипат жағының көркемдігімен, мағына жағының күштілігімен жағады. Жақсы әліпби тілге шақ болуы керек. Өлшенбей тігілген о жер, бұ жер бойға жуыспай, қолбырап, солбырап тұрған кең киім сияқты артық әріптер көп әліпбиде қолайсыз. Бойыңды қысып, тәніңді құрыстырып, тырыстырып тұрған тар киім сияқты әріпі кем әліпбиде қолайсыз болады. Тіл білімі ереже жаттау түрде үйретілмей, сөздің тұлға, мағына, қисын жағын тану түрде үйрету керек. Сөздің тұлға, мағына жағын тануға керегі жоқ нәрселер тіл білімінің сабағына кірмесе тиіс. Әліпби деген тілдің негізгі дыбыстарына арналған таңбалардың жұмағы. Неғұрлым тіл дыбыстарына мол жетсе, арналған дыбысқа дәл келсе, оқуға, жазуға жеңіл болса, үйретуге оңай болса, заманындағы өнер құралдарына орнатуға қолайлы болса, соғұрлым әліпби жақсы болмақшы. 20 ғасырға дейін түріктің тілін аздырмай, асыл қалпында алып келген тіл турасында абырой мен алғыс қазаққа тиісті. Білімді болуға оқу керек, бай болуға кәсіп керек, күшті болуға бірлік керек. Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта адамы құрмай жоғалмайды. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тіл. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Өз ұлтына басқа жұртты қосамын дегендер әуелі сол жұрттың тілін аздыруға тырысады. Талап жоқ, үміт мол халықпыз. Өткенді қуғанды қойып, осы күйіңді жөндеуге жөн іздеу керек. Кейбір істерді істеу керек бола тұра, істеуге болмайды. Әркім өзі жақсы білетін нәрсесін сынауы керек. Күнелту үшін ас керек, ас істеуге күш керек, күшті жұмсауға ес керек. Баланы ұлша тәрбиелесең, ұл, құлша тәрбиелесең, құл болмақшы. Замана сипаты. Білімі көптер жұрт билемей, малы көптер жұрт билер заман. Той деп шашылды, ас деп шашылды, ар білім деп дәулет шашарға қай қазақтың қайраты жетеді. Назар аударып қарағандарыңызға рахмет. Ахмет атамыздың қай сөзі ұнағанын
пікірге жаза кетіңіз.